ал елімізде кеше бір күнде коронавирус пен пневмониядан 32 адам қайтыс болды ал қазір 10 өңір қызыл аймақта тұр олар Нұр-Сұлтан, алматы шымкент қалалары және ақмола атырау ақтөбе батыс қазақстан қарағанды қызылорда маңғыстау облыстары ал сары аймаққа бүгін қостанай облысы қосылды бұл тізімде алматы шығыс қазақстан жамбыл павлодар облыстары бар әзірге тек түркістан мен солтүстік қазақстан облысында ғана жағдай тұрақты кеше ел бойынша вирус тұрғандардың саны тағы 2893 адамнан анықталды ал вирусық инфекция белгілері бар пневмонияға 123 адам шалдыққа.